Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Арда Найтинг каналы, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай әдемі үйге кетін тапочка тоқитын боламыз. Бұл тапочканы негізінде сыртқа кисеңіздер де болады, өйткені мен жібек жібімен тоқыдым осындай әдемі узормен дайын табанға. Міне осылай әдемі тапочканы тоқып үйренетін боламыз бүгін. Менің видеоларым ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Және осы видеоны тоқымашы қыз-келіншектерге таратуларыңызды сұраймын. Себебі менің YouTube каналымның дамуына көптеген үлестеріңізді қосасыздар. Қазақша контентті қолдап кетіңіздер. Осы тапочкаға бізге керекті ең бастысы бізде осындай дайын табан. Не осындай табан. Арнайы тоқуға дайын осындай петлялармен сатылады. Осы табанға байланысты сіздерден көптеген сұрақтар келіп жатады, қайдан аласыз деп. Егер сіз Алматы қаласында тұратын болсаңыз, Алматы қаласы Ялян базары 71-ші бутикте жіптің де осындай табандардың да неше түрлісі сатылады. Егер басқа қаладан болсаңыздар, Алтын қол деп Инстаграмға жазып іздесеңіздер, ол кісілер почта арқылы барлық қалаға жеткізеді. Не осындай дайын табан менде, жібек жіп осындай, мынау бір матоктан қалғаны, осы жеткілікті болады деп ойлаймын. Егер тоқу барысында жетпей жатса, мен сіздерге айтатын боламын. Қайшы және крючок. Алдыңғы видеода айтқанымдай, осы крючокты қазір көп пайдаланып жүрмін. Бір жағы бірлік, екінші жағы екілік. Осы жуан жағымен тоқитын боламын. Және бізде жібек жіп сөтінеп кететін болғандықтан міне, қарасаңыздар, мына жерін күйдіріп қойғанмын. Осындай оттық алып отырыңыздар қастарыңызға. Әр кескен сайын ұшын міндетті түрде күйдіріп отыру керек, әйтпесе сөтінеп кетеді. Ал енді тоқмамызды бастайық. Бұл табандар бізде маламерка жүреді. Мына жерде размері 40 дегенімен, бұл 38-37-ге барады. Өйткені біз мына тұмсық жағында на жағында тоқитын боламыз, айналдырып тоқығандықтан осылай болады. Маламерка жүреді. Біз ең бірінші мына тұмсық жағынан бастаймыз. Міне. Тура ортасын тауып аласыздар. Бізге мына жерде 10 петля бірінші тоқуымыз керек. Айналдырып тоқып шыққаннан кейін сол себептен де тура осы жерден өзіме белгілеп алдым. Осы жерден бастаймыз, крючокты өткізесіз. Жұмыс жібіңізді тартып шығарамыз осы петлядан. Мына жақтан қысқа жіп қалады, бірге тоқып кететін боламыз. Мына жіпті былайынан орап алсаңыздар ыңғайлы болады. Бірінші бастап тоқығанда сәл ыңғайсыздық тудырады. Бір воздушный көтереміз. Тура жаңағы тоқылған жерге тағы да бір столбик без накида. Мынау арасында қалып кету керек екінші жібіміз. Столбик без накида тоқыдым. Келесі міне мынау петляға тағы да екі столбик без накида. Бір. Екі. Келесі петляға. Міне мынау бізде қысқа жіп арасында тоқылып кетіп жатыр. Әр осындай петляға екі столбик без накидадан тоқып шығамыз. Бір. Екі. Мына жерде міне. Бір. Екі. Осылайынан әр нандай петляға екі столбик без накидадан айналдырып тоқимыз. Тек өкше жағына ғана келген кезде міне мына жерге и мына жерге әр екеуіне үш столбик без накидадан тоқитын боламыз. Оны көрсететін болам. Осы несіне дейін өкше жағына дейін әр петляға екі столбик без накида тоқып келеміз. Не келесіне.
бір. На бірақ қарасаңыздар, міне бірақ жіптен ілініп қалды. Олай болмайды. Екі жіптен бірдей іліп алыңыздар. Бір, екі. Өкше жағына дейін әр петляға екі столбик безнакет айналдырып тоқып шығамыз. Мен өкше жағына келдім. Енді осы бір жерде бұрылатын жері ғой, бұлай өкшеге қарай. Бір петляға үш столбик безнакетті тоқып жіберем. Бір, екі, үш. Қалған жеріне екі столбик безнакетті. Бір, екі. Мына жерде тағы да үш столбик безнакетті тоқисыздар. Қалған жердің барлығында екі столбик безнакеттімен мына жерге дейін тоқып шығамыз. Міне бастаған жеріме келдім. Екі столбик безнакетті тоқыдым. Міне қараңыздар, мына петлямен біз бастағанбыз. Осы жерге тағы да бір столбик безнакетті тоқимыз. Міне тоқыдық. Енді намен соединительный жасаймыз. Мына жерде бізге мына крючоктың кішкентай жағы көмектеседі. Осылай кішкентай не болғаннан кейін емін-еркін кіреді. Осылай міне соединительный жасадық. Қатты тартып тоқисыздар. Бұл жібек жіп. Енді екі воздушная петля көтереміз. Ары қарай әр петляға біреуден міне 1 2 3 10 столбик безнакетті тоқып шығамыз. Әр петляға біреуден 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 әр петляға біреуден 10 столбик безнакетті тоқып шықтық. Енді 2 воздушная петля 1 2 әр қарай тура жаңа 10-ні тоқыдық қой. Тура соның жанындағы петляға соединительный 1 соединительный жасаймыз. Тағы да тура соның жанындағысына 2-ші соединительный жасаймыз. Екі соединительный жасады. Қайтадан екі воздушный петля көтереміз. Бір, екі. Тапочкамызды осылайынан оңғаратамыз. Жаңағы тоқыған екі воздушный петля бар ғой бізде. Соның ішіне, екі воздушный петляны ішіне бір столбик безнакетті тоқимыз. Бір еу. Екінші міне қатарында тұр. Екінші петляға. Бұл бізде екінші қатарымыз тоқып атырмыз. Екі. Үш. Төрт. 5 6 7 8 9
он. Он бір. Ең соңғы 12-ні. Бағана біз ең бірінші 2 воздушный петля көтердік қой міне. Соның арасында тоқимыз. Біреу. Бірінші қатарда бізде 10 столбик безнакида болса, екінші қатарда 2-у қосылып 12 болды. Енді 2 воздушный көтереміз. 1, 2. Қайтадан 2 соединительный жасаймыз. Тура міне жанындағысына. Ешқандай петля қалдырмаймыз. Қаттырақ тоқығаннан кейін осындай болады. Жібек жіппен тоқып отырмыз. Міне, бір соединительный. Екінші соединительный. Екі соединительный жасағаннан кейін тағы да 2 воздушный петля. Тапчикамызды былай қарай айналдырып. Енді үшінші қатар бізде 14 столбик безнакида болады. Міне. Бірінші петляны, міне мына жерде жаңа біз 2 воздушный петля алдық қой, соның ішіне тоқимыз біріншісін. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14-ші 2 воздушный петляның міне ана қалған 14 соңғысы соған кіріп. Енді қайтадан бізде 2 воздушный петля. Қайтадан 2 соединительный. Тура қасындағы петляға жасаймыз соединительныйды. 1 2 қайтадан 2 воздушный. 1 2 осылайдан кері қарай тапшкемізді қаратып алып, енді бұл қатарда бізде 16 болады. 16 столбик безнакида. Міне біз тұмсық жағын тоқып жатырмыз. 2 воздушныйдан кейін тапшкемізді осылай бұрып алғаннан кейін, мынау бірінші столбик безнакида бізде 2 воздушный петляға тоқылады міне. 1 ары қарай қатарынан 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 соңғы 16-сы 2 воздушныйдың ортасына тоқылады. Міне, 16. Әр қатардың басында, соңында 2 воздушный петля аламыз.
2 соединительный жасаймыз. Бір соединительный. Екінші соединительный. Одан кейін 2 воздушный көтереміз. Осылайынан алдыңғы жағы менде 14 қатар жүргенмін. Ең соңғысы мына жерге кеп тоқталады. 36 столбик безнакидамен тоқтайсыздар. Міне. Қазір бізде былайынан 16 столбик безнакида тоқылды. 1, 2, 3, 4-ші қатар. Енді 10 қатар өздігімізбен тоқимыз. Барлығы бізде 36 столбик безнакида болу керек. Содан кейін барып өз уже нау ажурный жағына келеміз. Тапочкеміздің. Тағы бір қатар тоқып көрсетейін. 2 воздушный петля көтердік. 1-ші столбик безнакида бізде міне өзі көрініп тұр. Осы 2 воздушный петляға тоқылады. 1. Одан кейін қатармен тоқып кете бересіздер. 2. 3. Бұл қатарда бізде 18 столбик безнакида болу керек. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18-сі міне нерде бізде 2 воздушный көтергенбіз. Сол жерге 18-сін тоқимыз. 2 воздушный петля көтереміз. 2 соединительный жасаймыз. Біреу. 2-сі. Жіпті қатты тартып отырып тоқимыз. Міне. Одан кейін сразу 2 воздушный петля көтеріп, жұмысымызды кері қарай айналдырамыз. Міне, бізде тұмсық жағы шығып келе жатыр осылайынан. Осылайынан 14 қатар тоқитын боламыз. Міне алдыңғы 14 қатарымыз тоқып алдық. Осылайынан. Енді нау ажурный жағына келеміз. Міне алдыңғы жағын осылайынан тоқып алдық. 14 қатар. Мен көрсеткендей етіп. Енді соңғы міне 36-шы столбик безнакиданы 2 воздушный петляға тоқыдық қой. Енді бізде жаңа мына қатарларда 2 соединительный болса, бұл жерде бізде уже 3 соединительный болады. 2 воздушный көтереміз. 1, 2 көтердік. Енді 3 рет соединительный жасаймыз. Бір. 2, 3, 2 воздушный көтереміз. Сабақтың жартысын келесі видеода көретін боласыздар. Бір видеоға тым ұзақ болып кеткен соң екіге бөлуге тура келді. Бірінші бөлім, екінші бөлім болады. Бүгін біз бірінші бөлімінде тапочканың алдыңғы қатарын тоқыдық.
столбик без знаки да қатарын. Келесі сабақта біз толықтай тапочканы аяқтайтын боламыз. Келесі сабақта кездескенше.